Ақтөбе жыл сайын осы. Көктем шыға тұрғындар су кешеді, ал қала шетіндегі аудан тұрғындары балшыққа батады. Көрген көп, күніміз осындай, міне, көктем болса, күз болса, осылай тек біздің жаңағы балшық пен судың арасында жүреміз. Қаланың ортасы былай негізі бізге, но енді бізге қарайтын адам жоқ. Магазинге барған кезде тоғызымызға дейін су кешіп барамыз. Как раз соның қасында садик бар, садикке немеремді апарғанда кешеге де батып бардым суға. Үйге келгенде аяғым малмандай су болып кетті. Осы жермен жиі өтем. Осы снайперскийден осы қыста бір рет алып кетті, мынау міне екінші рет алып отырғанын көріп тұрмын. Тұрғындардың көбі қыс бойы түскен қар уақытында тазартылмайды дейді. Күн жылғанда ол еріп, әсіресе жаяу жүргіншінің берекесін қашырады. Алайда Ақтөбе әкімдігінің өкілі биыл жаңбыр да, қар да көп жауды. Күн күрт жылынды дейді. Негізі қаламызда су тасқыны наурыз айының соңынан басталатын еді. Биыл көктем қаламызға ертерек келді. Дайын болған кезде дайын болдық. Бұл себептер жаңағы қазгидромет мәліметтеріне сәйкес себебі тез еріп, соған жаңағы ас машиналарымыз үлгермей қалып жатыр. Былтыр да солай болды. Сендер маған айтыңдар, проблем болмайды деп. Қар шығарып жатырмыз дедіңдер, мына проблем болмайды деп отыр. Қалада қардың суы емес, мына айдаланың суы болып келіп жатыр. Халыққа бәрібір ғой ол. Айдаланың суы ма, қаланың қары ма? Бұл былтырғы видео. Облыс әкімі оңдасын Оразалин қала әкімі Асхат Шахаровқа ұрсып тұр. Әкімдердің өзара бұлай сөйлесуіне еріген қар суына батқан оқушы қыздың оқиғасы себеп. Оқиға қоғамда резонанс туғызып, әкімдер сынға қалса да ешкім сабақ алмады дейді жергілікті белсенді. На самом деле ничего не произошло, потому что шындығында ештеңе өзгермеді, өйткені түпкі мәселе әкімдер жиі ауысады. Жыл сайын осындай қиындық көруімізді тікелей сонымен байланыстырам. Себебі біз әкімді өзіміз сайламаймыз. Әр келген жаңа әкім бұл мәселені шешеміз деп өзінше әрекет етеді. Бірақ іс жүзінде олар тек Астанада отыратын басшыларына есеп береді. Өкінішке қарай бұл жыл сайын қайталанады. Бәрі басылған соң олар да тыныштала қалады. Сонымен ештеңе істелмейді. Дальше работа. Қала әкімдігі дерегенше, биыл 4 ауданға қар суынан қауіп бар. Бірақ қар тазалығы жұмылдырылған 14 мердігер үздіксіз жұмыс істеп жатыр дейді. Оған бюджеттен 1 миллиард теңге бөлінген. Мейірім Бақжан, Жаңагүл Жүрсін, Азамат Шанқатов, Азат Ньюс.